Алматыда ер адам полиция ғимаратының терезесінен секіріп қайтыс болды. Бұл туралы Әуезов ауданының прокуратурасы мәлімдеді. 34 жастағы күдікті Әуезов аудандық полиция бөлімшесіне бүгін таңертең жеткізілген. Ол ұрлық жасады деген күдікпен ұсталған. Күдіктіден түсінік алу кезінде ол әжетханаға сұранып, сол жерде терезеден секіріп қашпақ болыпты. Алайда жерге сәтсіз құлап, бас сүйегіне зақым келген. Жарақат алған күдіктіні жедел жәрдем қызметкерлері нөмір 7-ші ауруханаға дереу жеткізеді. Алайда ер адамды өлімнен арашалап қалу мүмкін болмады. Қазір аталған жайтқа байланысты зерттеу басталды.